Әрине, әрбір атана жұмыста жүріп, не үйде отырып, мектептегі баласының амандығын ойлайды. Шартараптан түсіп жатқан ақпараттар ең сенімді деген жүйенің істен шығатынын, ең қауіпсіз дүниеден зор зиянның келу мүмкін екендігін дәлелдеп жатады. Жаман айтпай жақсы жоқ. Қауіпсіздік шараларын тұрақты назарда ұстап, әсіресе балаларға табиғи не болмаса, адам қолымен жасалған апаттық жағдайларда өзін өзі қалай ұстау керектігін үйреткен абзал. Недавно в Караганде услышали то, что жақында Қарағандыда мектеп оқушысының мектепке балтамен маска алып кіргені жайында жаңалықты естідік. Сондықтан мен мектепке балаларды тексеріспен кіргізгенін қалаймын. Әрине, сөмкелерін толықтай тексермесе де, олардың да сөмкелерінде балта болмау үшін алғы шарттарда қолдану керек деп ойлаймын. Карточкалармен кіреміз. Карточка болмаса, проход етілмейді. Атын жазып, карточкасын жасап беріп, карточка автобусы карточкадан. Қала мектептерінде қауіпсіздік талаптарына қатысты арнайы семинарлар өткізіліп тұрады. Ғимараттар бейне камералармен қамтамасыз етілген. Дегенмен қауіпсіздік шаралары толықтай қамтамасыз етілген деп айталмаймыз. Мәселен, 13-ші мектепте қарапайым турникетте жоқ. Біз мектебімізде 34 бейне камера жұмыс жасап тұр. Оның барлығы орталықтандырылған дизель басқару басқаруына қосылып тұр. Соған қарамастан да енді мектепте тағы да қосымша биыл 10 камера жоспарланып отыр. Бейне бақылаудың да бір оқыс жағдай болса, түрлі сауалдарға жауап беретінін жоққа шығармаймыз. Бірақ камера қауіпсіздікті сақтай ала ма? Мәселе осында. Осы орайда мектепте қауіпсіздік ережелері бойынша оқыту, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп тұрғаны қажет. Приказом по школе у нас созданы. Мектеп жарлығымен қауіпсіздік комитеті құрылған. Жарлыққа сәйкес бізде арнайы топтар мен командалар бар. Төтенше жағдай орын алған жағдайда өрт сөндіру, қоғамдық тәртіпті қорғау топтары, эвакуациялау командасы, медициналық және психологиялық көмек көрсету топтары жұмыс істейді. Мектепке қарулы адамдар кірген жағдайда бізде ескерту жүйесі бірден пультпен іске қосылады. Мектепті қаруланған адамдар басып алған жағдайда мектеп оқушылары мен оқытушылар бірден мектеп ғимаратының ішіне қамаламыз. Біз үшін ең бастысы қарулы адамдардың көзіне түспеу. Мектепте оқу тәрбие үдерісінде жағымды жағдай жасау. Мектеп маңы мен мектеп өмірінде оқушылардың өмір қауіпсіздігін сақтау білім басқармасының негізгі міндеті. Елдегі соңғы жағдайлардан соң Абай облысындағы білім беру мекемелеріндегі қауіпсіздік шараларын күшейту қолға алынды. Мектептердегі өткізу режимі, дабыл түймесі, бақылау камералары қолға алынып, күзет қызметкерлері қатаң тексерістен өткізілуде. Қазіргі таңда 4000-ға жуық камераны жаңа техникалық талаптарға сай цифровой дейміз IP камераларға ауыстыру мақсатында арнайы бюджеттен қаражат бөлінді. Қазіргі таңда конкурстық процестер жүріп жатыр. Бізде 95% барлық білім беру мекемелері турникетпен қамтамасыз етілген. Енді мамандандырылған күзет қызметі мен 77 білім беру мекемесінен 69-ы арнайы келісімшарт жасасты. Бұл қазіргі таңда сол күзет пен қамтамасыз етілу керек білім беру мекемелерінің 90% құрайды. Сондай ақ қазіргі таңда арнайы бұйрыққа сәйкес оқушылар мен қызметкерлер саны 300-ден асатын білім беру мекемелері жедел басқару жүйесіне қосылу керек. Ал Абай облысы бойынша 140 мекеменің 92 білім беру мекемесі жедел басқару орталықтарына қосылған. Қалған 48 білім беру мекемесінде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Жұлдызай Маратқызы, Әділжан Бисенғазинов, Данияр Айдарбеков, Айдос Айтқалиев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.